Ақтөбеліктер жаман әдет шығарып, қорымнан тірі адамдарға орын алып қойуды әдетке айналдырып барады. Мәселен, Бестамақ елді мекеніндегі мұсылмандар зиратында мына бос жатқан 6 орынды жұрт әлден иемден қойыпты. Оны саздай тіпті айналасын қымбат қызыл мәрмәр тастармен қоршап қойған. Бір қарағаннан ақ бұл бейіттерге аз ақшаның кетпегенін аңғаруға болады. Мұндай үрдіс Ақтөбеде соңғы 2 жылда пайда болған. Адамның пейілі солай болып кеткен. Бұрын ата-бабамыздың дәстүрімен жүріп келдік. Олақтарда бір жаңағы артында адамы қалмаған адамдарға баласы жоқ, я қызы жоқ, я бір ұрпағы жоқ адамдарға сол ауылдың адамдары ұйымдастырып, мінекей сенің жерің дайын тұрыпты, жасың келді, адым аттасаң аяғың көрде дегенде айтып, бұрын адамдар дайындаған. Бір моланы ауыл болып дайындаған, ауыл болып. Қазір ол жоқ. Ал мұндай дестеген имамдар жағаларын ұстап отыр. Олар жасы келген қариялардың қосағы өмірден ерте осса, шалының не кемпірінің жанында жайтапсын деген ниетпен бір ғана орын дайындауға болады дейді. Жалпы шариғатта жер алып қою, немесе алдын ала жерді белгілеп қою, ол сай келмейді. Жалпы кез келген мұсылманның тек бір ақ арманы болу керек. Егер де мен дүниеден көз жұмып қалсам, мұсылмандардың жанына жерленсем деген. Одан басқа ешқандай міндет мұсылман баласын жалпы адамзат баласына міндеттелмейді.